Сәлеметсіздерме, келесі тақырыбымыз бірінші тобының S элементтері. Периодтық жүйенің бірінші негізгі тобына сутек және сілтілік металдар, литий, натрий, калий, рубидий, цезий, франций және тағы басқа элементтер жатады. Валенттілік электрондары NS1. Сутек әрі металдық, әрі бейметалдық қасиеттер көрсететін элемент. Осыған қарай сутекті периодтық жүйесінде бірінші және 7-ші топталарға жатқызады. Бірінші топының S элементтерінің физико-химиялық константалары келтірілген, яғни валенттілік электрондары, иондану энергиясының мәндері, тығыздығы, балқыту температуралы электрондық потенциалдарының мәндері. Қарапайым заттармен әрекеттесуі сілтілік металдар, оттегі фтор, хлор, қалыпты температурада өздігінен жанады. Сілтілік металдар активтігіне қарай оттекпен әрекеттескенде әртүрлі заттар түзеді. Литий оксид, натрий пероксиді, калий супероксиді. Сутек пен сілтілік металдар қыздырғанда ғана әрекеттеседі. Яғни натрий гидрид түзіледі. Сілтілік металдар фтор, хлор қалыпты температурада өздігінен жанады. Басқа барлық бейметалдар мен сілтілік металдар аз көп қыздырғанда қосылады. Литий және натрий металдар мен интерметалдық қосылыстар түзеді. Мысалы, натрий цианиді 6, натрий циан 4, натрий циан 3, циан 2, натрий циан, натрий циан және тағы басқа. Күрделі заттармен әрекеттесі сумен әрекеттеседі, натрий гидроксидін түзеді, тұз қышқылымен әрекеттесіп, натрий хлоридін түзеді. Азот қышқылымен әрекеттесу процесі әртүрлі сатыда жүреді. Көкірт қышқылымен әрекеттесуі де әртүрлі органикалық қосылыстардың сілтілік металдар сутектік бөліп шығарады. Мысалы, литийге бензол қосқан кезде салты H5 литий қосылған сутегі. Сілтілік металдардың қосылыстары литий оксиді оттекпен тікелей тотықтырып алады. Натрий, калий, рубидий және цезий оксидтері тікелей емес жанама жолмен алынады. Сілтілік металдардың оксидтері, пероксидтері және супероксидтері сумен өте жақсы әрекеттеседі және гидроксидтер түзеді. Пероксидтер мен супероксидтер тотығу және тотықсыздану қасиетін көрсетеді. Яғни мына жерде натрийіміз оттегі йод -1-ден 0-ге өзгерісі келтірілген. Натрий пероксидінің көміртек диоксидімен реакцияласуын сүңгуір қайықтарда, аластауыш газ қорғауыштарда оттек алу үшін пайдаланылады. Калий супероксид сумен әрекеттескенде оттек бөлінеді. Сілтілік металдардың гидридтері иондық қосылыстар сумен өте жақсы әрекеттеседі. Сілтілік металдардың гидроксидтері суда ериді, күшті негіздер, натрий және калий гидроксидтері күйдіргіш сілтілер болып табылады. Сілтілік металдар табиғатта тек қосылыс күйінде кездеседі. Табиғаттағы минералдар алюмі силикаттар ретінде немесе натрий калий селитралар түрінде, натрий хлор галит ас тұзы ретінде, натрий газдар тенардит, натрий сульфаты 10 есе су еселенген мирабилит, калий хлориді сильвин, калий хлор мен натрий хлор қосындысы сильвинит, калий хлор магний хлорегі және су бұл карналит. Табиғатта литийлі минералдар аз ғана, мысалы литий, алюминий, силиций мауышы кеселенген, сподумен және тағы басқа. Рубидий және цезий калий минералдарының құрамында болады. Франция радиоактивті тұрақты изотоптары жоқ болғандықтан қасиеті аз зерттелген. Белгілі сілтілік металл тұздарының басым көпшілігі суда ерімтал, тұздарының ішіндегі нашар еритіндері литий фтор, литий карбонаты, литий фосфаты және тағы басқалары. Сілтілік металдарды алу. Сілтілік металдарды алу үшін олардың хлоридін балқытып электролиздейді. Мысалы, натрий хлоридін балқыту процесінде ыдырайды. Гидроксидтерді алу үшін хлоридін ерітіндісінен электролиздейді. Яғни натрий хлоридінің электролиздену процесі келтірілген. Назарларыңызға рахмет.